Ассаламу алейкум, достар. Баршаға сәлем. Бүгін біз Hyundai автоцентріне келіп, обзор түсіретін боламыз. Егер де сізді Hyundai және Subaru автокөліктерін қызықтырса, және оның бағасын білгіңіз келсе, төменде көрсетілген номер және мекенжай бойынша келіп біле аласыздар. Сонымен қатар, Subaru және Hyundai автокөліктері туралы толық мәліметті алғыларыңыз келсе, осы видео сіздерге қызықты болатынына сенеміз. Кеттік. Жерді айнала Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Махай, Қала, Айғада. Жетем әлі салма байбалаң, ұйқыға шығып отырмын мен таң атқан жағай талап. Қалықтап жүрем, бүкіл жерді айнала Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Махай, Қала, Айғада. Жетем әлі салма байбалаң, ұйқыға шығып отырмын мен таң атқан жағай таң атқанша Сонымен бұл бізде Subaru Outback 2020 жылғы, яғни 6-шы поколениесі, 6-шы шығарылымы. Бұл жерде 5-шы шығарылымына қарағанда бізде Subaru Outback-та көптеген өзгерістер бар айтарлықтай. Соның ішінде бізде оның моторына тоқталып кететін болсақ, моторында бізде Outback-тың екі түрі бар, яғни базовый, негізгі және топовый деген екі түрі бар. Бізде базовый, бізде 2.5 литр автомобильный атмосферный бензиновик болатын болса, топовый бізде 2.4, яғни турбированный болып келеді екен. Subaru Outback 2020-ның 4 комплектациясы бар. Ол Elegance, Premium, Premium және қазір көріп отырған Brown Edition комплектациясы. Бізде ең жоғарғы және ең қымбаты Brown Edition бағасы бойынша 18 миллион 590 мың теңге Қазақстанда тұрады. Және бұл көліктің қозғалғышына тоқталатын болсақ, ол бізде 4 цилиндрлі және 16 клапанды. Дөңгелектерін тартуы бойынша 4 дөңгелегі де тартады, яғни полный привод. Және бензиннің шығынына тоқталатын болсақ, қалада және трассада оның бензин шығыны 100 км-ге 10 литрден және трассада 6-да 3 литрге жетеді екен. Көліктің максималды жылдамдығы 198 км/сағатына, бензиннің көлемі, багының көлемі 60 литр, және 100 километр жылдамдыққа бізде 10.2 секундта шығады екен. Тағы да айта кететін факт, бұл жерде 6-шы және 5-шы шығарылымның айырмашылығы ретінде бізде 6-шы шығарылымның артқы тіреуіштерінің темірінің қаттылығы 100%-ға артса, алдыңғы тіреуіштердің темірінің қаттылығы 70%-ға артқан. 6-шы шығарылымның 5-шы шығарылымнан айырмашылығы капоттарында бар, бамперлерінде бар және туманниктерінде, яғни бізде 5-шы поколение дөңгелек тәрізді болып келетін болса, онда бізде 6-шы поколениеде комплектация Brown Edition комплектациясынан басқаларында бізде 3 түрлі кубикте диодный лампалар қойылған. Ал осы Brown Edition-да бізде дөңгелек ретінде қалған, ескі версиясынан қалған. Көліктің тағы ерекшелігі артқы терезелері қарайтылған, яғни тонированный болып келеді. Және оның үстінде стоп сигналы бар, спойлер орналасқан. Көріп отырғандарыңыздай, әдемі. Көліктің есігі көріп тұрғандарыңыздай, ашылып жабылу барысында ешқандай қиындықтар тудырмайды. Есіктері толығымен қоңыр, жоғары сапалы былғарыдан жасалған. Көліктің барлық терезелері және шеткі айналары толығымен автоматтандырылған. Ал барлық есіктері централизамаққа жалғанған. Көліктің ішкі салоны туралы айтатын болсақ,
Аңғайлы екен. Көліктің ішінде өте ыңғайлы мультироль орналасқан, оның сол бөлігінде музыканың дауысын көтеретін және түсіретін және музыканы ауыстыратын бастырмалар және сонымен қатар телефонға жауап беру бастырмалары орналасса, оның оң жақ бөлігінде басқа да қосымша функциялардың бастырмалары орналасқан және бұл көлікті айдап бара жатқан кезде өте қол жетімді болып табады және өте ыңғайлы. Бұл үш бастырма орындықтың жады, яғни памяти, ол екі адамның отыру позициясын сақтайды. Машинада заманауи мультимедиалық жүйе Subaru Starlink. Бізде 8 дюймдық дисплей орнатылған, және ол түсті болып келеді, және қосымша 6 аудиоплеерлік динамика орнатылған. 4 сатылы автомат және рулерінің артында жапырақ секілді тартпалар, ол бізде передачаны ауыстырады екен. Қазіргі жаңадан шығып жатқан машиналардың ерекшелігі, ол көлік тоқтап тұрған кезде оны тоқтатып тұру үшін арналған электронды автохол системасы, ол жалпақ тілмен айтқанда ручник. Заманауи кілтсіз оталдыруға арналған пуш-старт батырмасы орнатылған. Аутбуктың артқы есіктерінде толығымен автоматты ашылатын циклоподъемниктері және 3 адамдық орын бар. Яғни қысылмай кең жасалынған. Және бұл премиум-премиум Brown Edition-ның комплектацияларының Elegance комплектациясының айырмашылығы толығымен подогрев сиденье орнатылған. Elegance комплектациясында тек қана алдыңғы орындықтарында ғана подогрев сиденьесі бар. Достар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге үлкен рахмет. Лайк басуды және комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және бізде алдағы уақытта көптеген проекттер болатындықтан колокольчикті басуды және подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет және қош сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Будем делать бабки, мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки, мы открываем бизнес.